Ал құрметті оқушылар, барлықтарыңызға тағы да кеш қайырлы болсын. Барлықтарыңызға жалпы сәлем. Құрметті оқушылар, бүгін бізде сабақ кестесі бойынша дүниежүз тарихы пәні болады. Бүгін дүниежүз тарихы пәнінен біз ең алғашқы сабақты өтеміз. Бүгін былайша айтқанда беташар сабақ. Бүгін біз ДЖТ-дан, құрметті оқушылар, мына бір мемлекеттен бастаймыз. Ең бірінші сабағымызды қай елден бастаймыз? Ежелгі Египеттен бастаймыз. Жалпы құрметті оқушылар, міне картадан қараңыздар, Египет қай жерде орналасқан екен? Африка құрлығында иә. Осы Африка құрлығында жалпы саны 55 мемлекет бар дәлгі қазіргі таңда. Соның ішінде осы Египет деген мемлекеттің орны ерекше. Енді құрметті оқушылар, қалай ойлайсыздар? Неге біз бүгін мынау ДЖТ-дан ең бірінші сабағымызды Египеттен бастап отырмыз? Неге? Неге Қытайдан бастамаймыз? Неге Үндістаннан бастамаймыз? Неге Англиядан, неге Қытайдан бастамаймыз? Неге Ресейден бастамаймыз? Неге именно Египеттен бастап отырмыз? Білесіздер ме? Өйткені Египет бұл жер бетінде адамзат тарихында пайда болған ең бірінші мемлекет. Түсініп отырсыздар ма? Бұл жер бетінде пайда болған ең бірінші мемлекет. Сонда до этого Египетке дейін вообще не болмаған мемлекет болмаған деп айтуға болады. Міне сондықтан біз бүгін ДЖТ-ны мына нөлден бастайтындықтан, басынан бастайтындықтан осы Египеттен бастап отырғанымыз тегін емес. Түсінікті ғой иә? Ал енді құрметті оқушылар, мен қазір сабақты бірден бастап кетсем жарамас. Бірден бастап кетсем қазір біразы түсінбей қалуы мүмкін. Иә, Тамирис, ең бірінші пайда болған мемлекет бұл. Құрметті оқушылар, бірінші қазір мен бір Египетке бір жалпы бір шолу жасап өтейін, обзор жасап. Бүгінгі тақырыпқа былайша айтқанда бір не десем болады, трейлер жасап өтейін, рекламасын жасап. Қараңыздар, міне мына слайдқа мән беріңіздер. Міне мынау Африка құрлығы. Осы Африканың, міне Египет қай бөлігінде орналасқан? Африканың солтүстік шығысында. Иә, міне Африканың, Египет қай жағында? Солтүстік шығысында, орысша айтқанда северо востоке. Құрметті оқушылар, осы Египетте бір өзен бар. Бұл өзен әлемдегі ең ұзын өзен. Бұл өзен Египетті кесіп өтеді. Қараңыздар, мынау указка көрініп тұр ғой сіздерге. Міне указка, лазер. Мынау Виктория деген көл Африкада. Осы Виктория деген көлден басталатын өзен бар. Үш ақ әріптен тұрады, ол Ніл өзені. Міне Ніл өзені осылай жоғары қарап ағады. Сөйтіп Египетті міне кесіп өтеді де қай теңізге барып құяды? Ніл өзені жерорта теңізіне барып құяды. Осыны жақсылап есте ұстаңыздар. Қазір ОБТ-да осылар сұрақтар кеп атыр. Ніл өзені қай теңізге құяды деп? Жерорта теңізіне дейсіздер, иә? Міне құрметті оқушылар, мынау Африка құрлығы, мынау Африканың солтүстік шығысында орналасқан Египет деген мемлекет, міне сарымен боялған жер. Ал мынау сол Египеттегі қай өзен? Ніл өзені. Қараңыздаршы, мынау Ніл өзенінің мына жоғарыдан түсірілген несі, суреттері. Енді құрметті оқушылар, сабағымызды жайлап бастаймыз. Жақсылап қараңыздар, бізде бірінші сұрақ былай келеді. Мәселен, Жадыра деген шәкіртіміз отыр. Жадыраға ертең мына январдағы, қаңтардағы ОБТ кезінде мына сұрақ келуі әбден мүмкін. Жадыра, қараңыз, былай сұрайды. Африканың солтүстік шығысында орналасқан ежелгі мемлекет деп келеді. Міне Жадыра, осы сұрақ келетін болса, әрине сіз қай мемлекетті белгілейсіз? Египетті белгілейсіз. Өте оңайы. Сұрақ қалай келді? Бір қайталайық. Карта бойынша Африканың солтүстік шығысында орналасқан ежелгі мемлекет. Ответі қай мемлекет? Египет. Так. Барлық өзендер, жоқ, барлық өзендер ондай емес. Ол географиядан оқыған шығарсыздар. Бізде мысалы мынау Таразда, Жамбыл облысында Теріс деген өзен бар, наоборот ағатын. Ондай көп қой, ол географияның мәселесі ол. Құрметті оқушылар, екіні қараңыздаршы. Ажар, сізге мына сұрақ келуі мүмкін. Ажар былай сұрайды. Египет орналасқан өзен аңғары деп сұрайды. Сонда Египет қай өзеннің аңғарында, қай өзеннің жағалауында орналасқан деп отыр. Әрине біз қай өзенді белгілейміз, құрметті шәкірттер? Ніл өзенін белгілейміз. Түсінікті ғой, иә? Енді әділет, мына үшті қараңызшы. Үшінші сұрақ бар ғой, құрметті оқушылар, өте жеңіл сұрақ. Бұл үшінші сұрақ кесе бар ғой, ертең ОБТ-да саған үшінші сұрақ кесе, мынау сенен бақытты адам жоқ.
кәдімгі бөркіңді мына шәкіңді аспанға атып қуана бер. Алақай деп. Былайша айтқанда кайф сұрақ. Өте жеңіл, детский сұрақ. Издеваться ететін сұрақ, қараңыздар. Былай келеді. Ніл өзені қай теңізге құяды? А. Қара теңізге. В. Қызыл теңізге. С. Жерорта теңізіне. Міне құрметті оқушылар, Ніл өзені қай теңізге құяды? Міне қай теңізге құйып жатыр? Жерорта теңізіне дейсіздер. Ал енді құрметті оқушылар, бәрін айт та бірін айт. Мынау жазда кеше ОБТ-да келген сұрақты айт демекші. Менде осы биыл кеше жазда бітірген 132 балл алған Ақшайым деген оқушым бар. Айнабекова Ақшайым. Менің Инстаграм парақшамызда да тұр ол. 132 балл алған. ДЖТ-дан қателеспесем 49 алған. Сол Ақшайым деген оқушыма мына төртінші сұрақ келді. Құрметті оқушылар, былай сұрапты қараңыздар. Бұл көп жауаптық. Бізде естеріңізде болсын. Мына алдағы уақытта менің лекциямда кейбір сұрақтар жасылмен боялып тұрады. Бұл жасылмен боялған сұрақтар, енді сіздер оны бірден түсініңіздер, қандай сұрақтар? Көп жауаптық сұрақтар. Көп жауаптық білеміз ғой, 6 вариант болады. Ал кәдімгі бір жауаптықтарда 4 ақ вариант болады. А, В, С, Д, е? Ал 6 жауаптықтарда, көп жауаптықтарда А, В, С, Д, Е, Ф деген жауаптар болады, 6 вариант болады. Сонда Ақшайым деген оқушым ОБТ-дан шыққаннан кейін маған келіп жолығып, мына сұрақ ағай маған бүгін келді деді. Сіз баяғыда бірінші сабақта осыны өткес, сол әлі есімде тұр деді. Былай кепті оған. Ніл өзенінің ағысына қарай Египет қалай екке бөлінді? Көрдіңіз ба? Нілдің ағысына қарай Египет қалай екке бөлінді? Міне құрметті оқушылар, былай екке бөлінді. Төменгі Египет және жоғарғы Египет. Карта сөйлесін қараңыздар, картадан көрсетейік. Міне құрметті оқушылар, мынау бағанағы Египеттегі Ніл өзені. Ніл өзені осылай аға де, мына төмен жақтан басталып, жоғары қарап, мынау жер ортаға барып құяды. Сонда құрметті оқушылар, осы Нілдің ағысына қарай, мына Египет баяғы заманда екі районға бөлінді, екі ауданға бөлінді. Қандай екі район ол, қандай екі аудан? Міне төменгі Египет және жоғарғы Египет. Құрметті оқушылар, мына төменгі Египет бар ғой, мына жоғарғы Египет бар ғой. Енді қараңыздар, неге бұлай аталады? Неге төменгі, неге жоғарғы? Себебін айтам. Есіңізде болсын. Кез келген өзеннің, мынаны миға құйып алыңыздар. Кез келген өзеннің мына басталатын жағы қалай аталады? Жоғарғы ағыс деп. Міне, мына төменгі жақты біз жоғарғы ағыс дейміз. Неге? Өйткені ол Нілдің басталатын жағы. Ал енді мынаны миға құйып алыңыздар. Кез келген любой өзеннің бар ғой, мынау құятын жері, бітетін жері, конечный остановкасы, ол қалай аталады? Төменгі ағыс деп аталады. Сонда міне, мына Нілдің, бағана біз айттық, Ніл өзені жер орта теңізіне құяды деді ғой, сол жер орта теңізіне құятын жағы қалай аталады? Төменгі ағыс деп аталады. Ал мына жақта басталатын жағы жоғарғы ағыс деп аталады. Енді түсіндіңіздер ма? Неге мына жақ төменгі, неге мына жақ жоғарғы деп аталатынын енді түсіндік пе? Енді құрметті оқушылар, тағы бір нәрсе. Мынау төменгі Египет бар ғой, жоғарыдағы жасылмен боялған жер. Осы төменгі Египетте қазір бір кішігірім мемлекет құрылады. Ол мемлекет тарихта қалай аталады? Солтүстік патшалық деп аталады. Неге солтүстік? Өйткені жоғары жақты біз солтүстік дейміз ғой. Ал енді қараңыз, мынау жоғарғы Египетте ол жақта да бір кішігірім мемлекет құрылады. Ол мемлекеттің аты оңтүстік патшалық. Түсіндіңіздер ма? Сонда көрдіңіз ба? Нілдің ағысына қарай Египет екі ауданға бөлінді. Сол екі ауданда екі кішігірім мемлекет пайда болды. Солтүстік патшалық және оңтүстік патшалық. Құрметті оқушылар, сонда екі жақтың патшасы екі бөлек, бір-біріне бағынбайды бұлар. Екі жақтың екі астанасы бар. Сонда баяғы заманда Египет екі бөліктен тұрған екен, екі мемлекетке бөлінген екен. Міне, мына төменгі Египеттің астанасы қандай қала болған? Буто деген қала болған. Ал жоғарғы Египеттің астанасы Энхап деген қала болған. Осыларды жақсылап жаттайсыздар. Бұлар ОБТ-да көп келіп жатыр құрметті оқушылар. Жазда әсіресе осы астаналарын көп сұрады. Енді қараңыздар. Бізге келетін сұрақ мынау. 5-ші сұрақ. Мысалы, құрметті оқушылар, Ажар деген шәкіртімізге 5-ші сұрақ былай келеді. Төменгі Египеттің немесе солтүстік патшалық қой, міне соның астанасы болған қала деп келеді. Төрті әріптен тұрады екен ол қала. Буто қаласы. Ал енді Айдана, сізге керісінше былай келеді. Жоғарғы Египеттің немесе оңтүстік патшалықтың
астанасы болған қала деп келеді. Қай қаланы белгілейміз? Энхаб деген қаланы белгілейміз. Құрметті оқушылар, микрофонды қоспаймыз. Түсінікті ғой, міне, мынау төменгі Египет, немесе солтүстік патшалық. Оның астанасы қай қала? Буто қаласы. Ал мынау жоғарғы Египет, немесе оңтүстік патшалық. Оның астанасы қай қала? Энхаб қаласы. Естен ұстаймыз. Екі жақтың екі патшасы болған дедім. Енді құрметті оқушылар, қараңыздаршы. Мына екі жақтың патшалары бастарына екі түсті тәж киген. Екі түсті. Тәж деген білеміз ғой, тәж деген мынау корона дейміз ғой, патшалардың несі бас киімі. Так, мен құрметті оқушылар, мынау микрофонды қосып отырған оқушыны қазір мен өшіріп тастайын. Қазір бір минут тұра тұрыңыздар. Кім қосып отыр микрофонын, мен сол оқушыны шығарып тастайын. Өйткені бәрімізге кедергі жасап отыр. Енді қосатын болсаңыз, айып етпеңіз, өшіріп тастайын. Қараңыздар. Одан кейін сабаққа бір сағат бойы қатысамай қаласыз. Египет бірден екіге бөлініп кеткен баяғы заманда. Құрметті оқушылар, екі жақтың патшасы екі түсті бас киім киген дедім. Мысалы, мына төменгі Египет бар ғой, мына солтүстік патшалық. Ол жақтың патшасы басына қызыл түсті тәж киген. Қызыл түсті. Ал енді мына жоғарғы Египеттің, мына оңтүстік патшалықтың патшасы басына ақ түсті тәж киген. Көріп отырсыздар ғой, міне. Мына патшалардың бастарындағы міне тәждерді көріп отырсыздар, мына төменгі Египеттің патшасы қызыл түсті, жоғарғы Египеттің патшасы ақ түсті тәж киіп отыр. Енді осыларды жаттаймыз. Бұлар міндетті түрде келеді тәждері. Құрметті оқушылар, міне, қараңыздар, 7-ші сұрақ. Төменгі Египеттің патшасы киген тәж деп сұрайды. Әрине, қызыл түсті. Ал енді басқа біреуіңізге, мысалы, Тамей сізге былай келеді. Керісінше, жоғарғы Египеттің патшасы киген тәж деп келеді. Әрине, қандай тәж екен? Ақ түсті. Шатастырып алмаймыз ғой. Төменгі Египеттің патшасы қызыл түсті тәж. Ал жоғарғы Египеттің патшасы ақ түсті тәж деп жаттаймыз. Келесі. Құрметті оқушылар, енді мынау солтүстік патшалық, оңтүстік патшалық. Екі қошқардың басы бір қазанға сыймады. Қазақ тілімен айтқанда, қазақша айтқанда, екі қошқардың басы бір қазанға сыймады. Екеуі бір-бірімен бақталас болды, конкурент болды. Қазір ақыры екеуі не қылады, бір-бірімен қырылады, соғысады. Мына соғысты кім бастайды? Оңтүстік патшалық. Білесіз бе, мына оңтүстіктің патшасы бар. Сол қазір 3000-ші жылдары, бұдан 3000 жыл бұрын, мынау солтүстік патшалықты не істейді? Жаулап алады. Ол оңтүстіктің патшасы кім екен? Аты қараңыздар, Менес. Оның тарихта екінші бір аты бар, Мина. Түсінікті ғой, міне осы кісі қазір не істейді? Бұл оңтүстіктің патшасы ғой, Менес деген. Бұл міне БЗБ 3000-ші жылдары әскерін жинап, мына солтүстік патшалықты жаулап алады. Сөйтіп енді Менес бар ғой, мына Египетті не қылады ол? Бір орталыққа біріктіреді. Былайша айтқанда, баяғы екіге бөлініп кеткен елді енді ол бір ел қылады. Енді бірақ патша болады. Мынау болады патша, Менес. Түсінікті ма? Енді сұрақты қараңыз. Тоғыз былай келеді. Жадыра. Біздің заманымыздан бұрынғы 3000-ші жылдары солтүстік патшалықты жаулап алып, мемлекетті, тоесть Египетті қойы, бір орталыққа біріктірген оңтүстік Египеттің патшасы деп келеді. Аты кім екен? Менес. Жақшаның ішінде оның екінші аты тұрады, Мина деп. Екі атында жаттаймыз. Одан кейін, құрметті оқушылар, мысалы, 10-ші сұрақты қараңыздар, 10-ші сұрақ бізге былай келеді. Египетті ең алғаш біріктіруші патша кім деп келеді. Әрине, Египетті ең алғаш біріктірген патша кім екен ол? Менес. Менес перғауын. Не байқадыңыздар? Құрметті оқушылар, мына 10-ші сұрақта. Сонда Менес деген адам Египетті біріктірді, және өзіне қандай атақ, қандай лауазым алды? Перғауын деген, орысша айтқанда фараон. Сонда перғауын деген ол, мына Менестің аты емес ол, лауазымы. Бізде Қазақстан тарихында қаған, хан деген секілді не? Лауазым, титул. Түсінікті ғой, ары қарап кеттік. Міне мынау Менес, Минаға байланысты суреттер. Так, енді құрметті оқушылар, жақсылап тыңдап отырыңыздар. Енді сұрақтар қиындайды. Қазір мына 11-ші сұрақты қараңыздар. 11-12-ші сұрақ сәл күрделі, капец сұрақтар, міне офигет ететін сұрақтар былай келеді. 11-ші сұрақ. Ежелгі Египетте Хора құдайының бейнесі әрі аспан әміршісі
саналған лауазым иесі кім деп келеді. Әрине, қандай лауазым ол? Хора құдайының бейнесі, әрі аспан әміршісі саналған ол перғауын деп жаттайсыздар. Қа бірге түсіндірем. Енді 12-ні қараңыздар. Былай сұрай. Ежелгі Египетте күн есімін иеленіп, күн есімін иеленіп, Ра құдайы болып жарияланған лауазым иесі деп келеді. Әрине, тағы да перғауын. Енді түсіндірейін. Құрметті оқушылар, қараңыздар. Мына перғауындар бар ғой. Иә, Ра сол, Амон Ра. Мына перғауындар бар ғой. Сонда біз сияқты, мынау сен сияқты, мен сияқты қарапайым халық бар ғой. Солар перғауынды неге теңестірген? Құдайға теңестірген. Нақтырақ айтқанда, мына екі құдайға. Хора құдай, міне қараңыздар, екіншісі Ра құдай. Хора деген ол ненің құдайы? Аспанның құдайы, аспан әміршісі. Ал енді Ра деген ол күн құдайы. Түсіндіңіздер ме? Сонда құрметті оқушылар, былай түсіндірейін сіздерге тағы да. Қарапайым халық, қарапайым халық былай ойлаған. Мына перғауындар бар ғой, жас кезінде, мына Хора құдайының бейнесіне енеді деген. Былайша айтқанда, Хора құдайдың воплощениесінде болады деген. Ал енді қартайған шағында перғауындар қай құдайға айналады деген? Ра құдайға айналады деген. Көрдіңіз ба? Жастық шағында мына құдайдың бейнесінде болады, қартайған шағында мына құдайдың бейнесінде болады. Осыны есте ұстаймыз. Сонда қарапайым халық осылай ойлаған. Мысалы, ана перғауын келе жатса, оны не деп ойлаған? Ол адам емес, ол кәдімгі құдай деп ойлаған. Ол мысалы Хора құдай деп ойлаған жас кезін, ал қартайған шағын Ра құдай деп елестеткен. Өйткені ол адамның формасында әншейін, бірақ шын мәнінде оның ішінде кім сөйлеп атыр деген? Құдай сөйлеп атыр деген. Просто құдай адамның формасында жүр деп ойлаған біздің арамызда. Түсінікті ме? Так, енді құрметті оқушылар, 13-ті қараңыздар. 13 өте жеңіл сұрақ, назерке былай келеді. Ежелгі Египетте құдайға теңестірілгендер кімдер деп келеді. Әрине, қазір айттық қой, ежелгі Египетте құдайға теңестірілгендер кімдер екен? Перғауындар. Қандай құдайға теңестірді? Перғауындарды екі құдайға. Жас кезінде, бала кезінде оны Хора құдайға, қартайған шағында Ра құдайға теңестірді. Түсінікті ғой? Келесі. Жанерке, мына 14-ті қараңызшы, 14 былай кепті. Ежелгі Египетте перғауынның атын атаған жағдайда қолданылған жаза. Қандай наказание екен ол? Өлім жазасы. Сонда құрметті оқушылар, мынау біз сияқты қарапайым халық, олар перғауынның атын есімін атауға тыйым салынады. Мысалы, перғауын келе жатыр да, Менес келе жатыр. Сен шығып алып ортаға, пәленше, Менес деп айтсаң, не қылады? Сені сразу оның адамдары әскер келіп тұтқындап, былайша айтқанда, өлім жазасына кеседі. Басын шауып тастайды қарапайым адамдардың. Атын атаса, көрдіңіз ба? Менес, болмаса, Хефрен, бағана кім еді? Рамзес, Сенусерт деп мысал бар ғой, Эхнатон деп атын атасаң, болды, сені сразу сол жерде наместа не қылады, өлтіріп тастайтын болған. Өйткені перғауынның атын атауға болмайды. Өйткені ол адам емес, ол құдай ол. Түсіндіңіздер ма? Ол киелі нәрсе. Құрметті оқушылар, мына 15-ті қараңыздар да, 15-ші сұрақ былай кепті. Ажар, осы жаңа сұрақ жазда келген. Ежелгі Египетте дін деген құдайға сену ғой. Ежелгі Египетте діндегі патшаның құдіреттілігі, патша деп отқан перғауын ғой, патшаның құдіреттілігі қалыптастырған билік түрі. Көрдіңіз ба? Сонда мына Египетте бар ғой, діндегі патшаның перғауынның құдіреттілігі қандай билік түрін қалыптастырды? А. Демократиялық, В. Деспоттық. Сіздер осы деспоттықты не қыласыздар? Белгілейсіздер. Құдай деп таныған оларды. Құрметті оқушылар, жалпы демократиялық билік деген қандай ол? Ол Грекияда пайда болған, алда өтеміз. Демократия деген ол еркіндігі, бостандық. Адамдар кәдімгі қалаған нәрсесін жасай алады, қалаған нәрсесін істей алады. Мысалы, біздің Қазақстан қазір демократиялық ел. Ал деспоттық ел деген түсіндірейін ба? Демократияға ол не? Қарама-қайшы. Антоним. Деспоттық деген сонда, құрметті оқушылар, былай ғой, анықтамасын былай етейінші. Деспоттық билік деген мына бүкіл қарапайым адамдар патшаның құлы деп есептеледі. Былайша айтқанда, патшаға қарсы шықпайды. Кім патшаға қарсы шығады, кім оның атын атайды, сразу өлім жазасына кесіледі. Былайша айтқанда, деспоттық деген жалпақ тілмен айтқанда қатал билік. Айтпақшы, дәл қазір осы заманда деспоттық билікті бір ел ұстанып жатыр әлі. Ол қай ел? Қалай ойлайсыздар? Солтүстік
Корея, Северный Корея. Білесіздер ғой, ана солтүстік Корея деген ел ешкіммен араласпайды. Жабық мемлекет. Сол елді ана басқарып отырған президенттерін білесіздер, қазіргі анау кім? Колобок, бауырсақ. Кім еді анау? Винни Пухтың аты. Ким Чен Ин. Міне сол, мысалы Ким Чен Ин, Северный Кореядан хабарларыңыз болса, ол жақта Ким Чен Инге кәдімгі құдай сияқты табынады адамдары. Ол жақта Ким Чен Инді біреу жамандаса, сразу не қылады? Өлім жазасына кесіп тастайды. Талай адамды атып тастаған сол үшін. Көрдіңіздер ме? Міне құрметті оқушылар, деспоттық деген осындай билік. Енді 16-ны қараңыздар. Енді құрметті оқушылар, перғауынның тұратын үйін сұрайды. Перғауын енді далада жатпайды ғой. Оның тұратын үйін сұрайды. Былай келеді, 16-ны қараңыздар. Ежелгі Египеттегі перо сөзінің мағынасы деп келеді. Қандай сөздің мағынасы? Перо сөзінің мағынасы. Ответі үлкен үй деген мағынаны білдіреді. Көрсетейік. Міне, құрметті оқушылар, Египетте перо деген мынау мағынасы үлкен үй. Сонда үлкен үй деп отқан мына үй ғой. Мынау дворец, сарай. Осы сарайда, осы үйде кім тұрады? Перғауын тұрады. Осы жерде ол жұмыс істейді міне. Сонда құрметті оқушылар, бізде мына Астанада Назарбаевтың, Тоқаевтың мысалы тұратын үйі қалай аталады? Ақорда. Мына Путиннің тұратын үйі қалай аталады? Кремль. АқШ президенттері Байден, Трамп, олардың тұратын үйі қалай аталады? Ақ үй деп аталады. Белый дом, White House. Міне дәл сол секілді Египетте перғауындардың тұратын үйі қалай аталады? Перо. Қазақшасы үлкен үй болады. Солай жаттайсыздар. Ары қарап кеттік. Енді құрметті шәкірттер, мына 17-ші сұраққа келдік. Әніміне дегенше, мына 17-ші сұрақ, енді бұл өте маңызды сұрақ. Бұл сұрақ мына жазда кеше ОБТ-да келген, екі рет келген, былай сұраған. Ежелгі Египетте аспан мен ніл беретін игіліктердің басшысы деп аталғандар. Сонда құрметті оқушылар, мына ежелгі Египетте бар ғой, кімдерді? Кімдерді? Мына аспан мен ніл өзені беретін игіліктердің басшысы деп атады. Салық жинаушыларды. Осылай жаттайсыздар. Игіліктер деген түсінікті қоя, байлық деген сөз е. Міне сонда құрметті оқушылар қараңыздар. Міне мынау Египетте кімдер екен? Салық жинаушылар. Налоговиктер. Бұлар әлі бар ғой, салық жинайтындар. Бұлар қарапайым халықтан налог, салық жинайды. Сөйтіп ол салықты, ақшаны кімге апарып береді? Перғауынға е. Міне осы Египетте салық жинаушыларды қалай атаған екен? Аспан мен ніл беретін игіліктердің басшысы деп атаған екен. Осыны жақсылап жаттап алайық. Жазда келген екі рет. Ал енді құрметті оқушылар. Құрметті оқушылар, мынау Египетте пайда болған бір жазу бар. Ол жазу, бірақ мына біздің жазу сияқты емес. Мысалы, мен қазір мына жерде лекциямды көріп отырсыздар. Мына менің лекциям қандай жазумен жазылған? Кириллицайы, әріптік жазуы, буквадан тұратын. Ал египеттіктердің жазуы бұндай емес. Олардікі әріптен тұрмайды, суреттен тұрады, рисунктан. Қазіргі стикер, тағы не бар анау, смайлик, эмодзи сияқты бұлардың әріптері. Иероглиф деп аталады. Міне қараңыздар, мынау Египеттің иероглифтері. Иероглиф деген сонда таңбалардан, суреттерден тұратын жазу. Бірақ әр суреттің өзінің несі болады? Мағынасы болады, расшифровкасы болады. Мысалы, мына бірінші тұрған иероглиф, ол көз деген мағынаны білдіреді. Мынау орман деген мағына, мынау бүйтіп қалған тау деген мағынаны білдіреді. Көрдіңіздер ғой, жалпы осылай кете береді міне. Иероглиф деген осындай смайлик сияқты нелер? Суреттер. Енді құрметті оқушылар, ең главный сұрақ мынау. 18-ді жаттаңыздар. Жазда келген бұл хит болған сұрақ жазда. Біздің заманымыздан бұрынғы 4-ші және 3-ші мыңжылдықта ежелгі Египетте пайда болып, кейін Қытайда, Жапония мен Кореяда таралған жазу деп келеді. Иероглиф жазуы. Сонда бұл жазу, құрметті оқушылар, ең бірінші қай елде пайда болған? Отаны Египетте. Бірақ кейін біраз ғасыр өткеннен кейін бұл жазу мына үш елге тараған. Міне Қытай, міне Жапония, міне Корея. Бірақ бірінші пайда болған жері қай жер? Египет. Түсінікті ғой, иә? Қытай, Жапония, Кореяның жазуларын білесіздер ғой, қазірде сол иероглиф деп аталады. Енді құрметті оқушылар, 19-ды қараңыздар да, 19 былай кепті томирис. Біздің заманымыздан бұрынғы 4-ші және 3-ші мыңжылдықта иероглифтік жазу пайда болған ел деп келеді. Жауабы Египет. Ал енді пайда болған ел Египет дедік. Ал енді қай елдерге таралды? 3 елге. Сол 3 елді бар ғой жазда, құрметті оқушылар. Осыны көп сұрады. Былай кепті. Көп жауаптық емін, жасылмен боялып тұр. Былай келген.
ежелгі Египеттің иероглифтік жазуы таралған елдер. Қай елдерге таралған деп тұр? Египеттің иероглифтік жазуы. Мысалы, Д деген жауапта не тұрады? Қытай тұрады. Е деген жауапта Жапония тұрады. Ең соңғы последний F деген жауапта Корея тұрады. Біз осы үш жауапты белгілесек, сразу қанша балл береді? 2 балл береді. Ол шкаланы білетін шығарсыздар, иә? Кеттік. Ал енді құрметті оқушылар, енді ары қарап жалғастырайық. Білесіздер ме? Құрметті оқушылар, мына Египетте бар ғой, Египетте өзі 30-ға жуық династия бар. Общий 30-ға жуық. Династия деген әулет қой, әулет. Династия деген сонда әулет деген мынау бір мемлекетті басқаратын не? Семья, отбасы. Мысалы бізде түрік қағанатын басқарған әулет династия, Ашин әулеті қой, сол секілді мына Египетте 30-ға жуық династия болған. Бірақ соның ішінде көбісін сұрамайды. Тек қана ең әйгілі 11-ші династияны сұрайды. Сол 11-ші династияның негізін кім қалаған? Ментухотеп деген перғауын. Ментухотеп, осын жаттайсыздар. Ол Египетте Фиван деген қаладан шыққан. Сол Фиван деген қаладан шыққан адам бұл. Сондықтан бұны Фиван патшасы дейді. Енді міне Ментухотепті көріп алдыңыздар, е? Оның басқарған жылдары керек емес. Ол маңызды емес ол. Ол Египетте қай династияның негізін қалаған? 11-ші династияның. Ал енді құрметті оқушылар, 21-ші сұраққа жақсылап мән береміз, ол былай келеді. Ежелгі Египеттегі 11-ші династияның негізін қалаған Фиван патшасы деп келеді. Кімді белгілейміз? Ментухотеп. Міне. Ары қарап кеттік. Енді 22-ні байқадыңыздар ма? Қандай сұрақ? Көп жауаптық, е? Ол былай келеді. Ежелгі Египетте номарх билеушілерінің орнына өздерінің адамдарын қойғысы келген перғауындар деп келеді. Екі перғауынды белгілейсіздер. Көп жауаптық бұлда. Осы екеуін дұрыс белгілесеңіздер, 2 балл береді сразу. Міне ол қай перғауындар екен? Үшінші Сенусерт, үшінші Аменемхет. Міне құрметті оқушылар, қараңыздар. Ол екі перғауын, үшінші Сенусерт пен үшінші Аменемхет деген бұлар не істеген екен? Номарх билеушілерінің орнына өздерінің адамдарын қойғысы келген. Білесіз бе, Египетте номарх билеушілер деп отқан олар кімдер? Облыс әкімдері. Облыстың әкімдері. Қазіргі тілмен айтқанда әкімдер. Бұлар сонда әкімдердің орнына мына өздерінің туған туысқандарын, тамыр таныстарын, ағайындарын қойғысы келген. Түсінікті ғой, кеттік. Енді құрметті оқушылар, 23-ке мән берейік. Мына 23-ті былай сұрапты. Жанерке, қараңызшы, сізден сұрауы мүмкін. Ежелгі Египетті басып алып 130 жылдай билеген тайпа деп келеді. Ответі Гиксостар. Көрсетейік. Қараңыздар, мынау Гиксос тайпалары, міне құрметті оқушылар, Гиксос деген тайпа осылар. Бұлар кәдімгі таза жартыбас тайпа. Енді қатты айтсам кешіріңіздер, кәдімгі атмарозық тайпа. Ештеңеден қорықпайтын. Бұл Гиксос дегендер қай жақтан келген? Қазіргі Сириядан. Мынау қазіргі Сирия деген ел ғой. Міне қараңыздар, БЗБ 1650 жылы Сириядан Гиксостар келеді. Олар Египетті не қылады? Жаулап алады. Сөйтіп Гиксостар Египетті 130 жылдай билейді. Көрдіңіз ба? Былайша айтқанда Гиксостар оларды не қылады? Отарлайды. Кезінде орыстар да келіп бізді жаулап алды ғой. Сөйтіп біз ана орыстардың бодандығында, құлдығында 300 жылдай болдық қой. 300 жылдай. Ал египеттіктер болса Гиксостардың құлдығында тәуелділігінде қанша жыл болған екен? 130 жылдай. Бірақ 130 жылдан кейін құрметті оқушылар, мына Гиксостарды қазір не қылады? Египет қуып шығады. Египеттің бір перғауыны бар, оның аты бірінші Яхмос деген. Осы көпке батыр. Ол Гиксостарды не істеген? Египеттен толығымен қуып шыққан. Полностью. Қанша жылдан кейін? 130 жылдан кейін. Міне, 24-ті қараңыздар. Египеттен Гиксостарды толығымен қуып шыққан перғауын деп келеді. Ол қай перғауын екен? Бірінші Яхмос. Ары қарап кеттік. Құрметті оқушылар, енді мына бірінші Яхмостан кейін келесі Египетті басқарған атақты перғауын бар. Ол Эхнатон. Білесіздер ма? Эхнатон. Эхнатонның лақабаты қандай? Оның кличкасы, лақабаты Амарн. Амарн деген сөз нені білдіреді? Ағартушы. Өнерді қолдаушы. Өнерді қолдаушы, ағартушы, просветитель. Енді құрметті оқушылар, осы Эхнатон деген перғауын, бұл негізі неге көп мән береді? Өнерді дамытуға. Мына искусство. Өнер деп отқан мысалы сәулет өнері, бейнелеу өнері, тағы не бар мысалы мүсін жасау өнері.
міне осы өнерге қатты көңіл бөледі қай перғауын Эхнатон. Оның билік құрған кезі тарихта қалай аталады? Амарындық кезең деп аталады. Неге? Өйткені оның лақабаты Амарын, ағартушы деген білдіреді. Міне енді қараңыздар. 25-ші сұрақ, құрметті оқушылар, былай келеді. Міне аяқталайын деп қалды сабағымыз қазір. Сабақтың соңына дейін толық қатысыңыздар. Маған кешегідей ДЖТ-дан Қазақстан тарихынан сұрақ қойыңыздар. Кімнің сұрағына жауап бере алмасам, 100% жеңілдікпен оқиды. Сондықтан сабақтың соңына дейін толық қатысайық және сабақтың соңында тест бар әлі. Құрметті оқушылар, 25 былай келеді. Эхнатон перғауын тұсында Египет өнерінің қысқа ғана өркендеу кезеңі қалай аталды? Египет өнерінің қысқа ғана өркендеу даму кезеңі қалай аталды? Амарындық кезең деп аталды. Ары қарап кеттік. Енді құрметті оқушылар, 26-ны қараңыздаршы, жасылмен боялып тұр. Бұл значит қандай сұрақ? Көп жауаптық. Бұл жазда келген, көп жауаптық былай келген. Ежелгі Египетте мемлекет аумағын Сирияға дейін созып, ел аумағын кеңейткен перғауындар деп келеді. Көрдіңіз ба? Перғауын жақшаның ішінде дар деген жалғау тұр. Жақшаның ішіндегі дар деген жалғау нені білдіреді? Көп жауаптық деген білдіреді. Сонда қараңыз, ежелгі Египетте мемлекет шекарасын Сирияға дейін созып, ел аумағын кеңейткен перғауындар десе, мына екі перғауынды белгілейміз. Бірінші Тутмос және үшінші Тутмос. Мынау атасы, мынау немересі. Орталарында екінші Тутмос деген болған, бірақ ол Шли Египеттің тарихында бір маңызды рөл атқармаған. Мына екі Тутмосты жаттаймыз. Тутамас деп жүрмеңіздер тағы, құрметті оқушылар. Тутмос. Ана бір Тутамас деген түріктің әні бар ғой, сонымен шатастырып жүрмейік. Түсінікті ғой, ары қарап кеттік. Енді құрметті оқушылар, Египет тарихында бір мықты бір перғауын бар, жынды бір перғауын бар. Енді жынды дегенді прямой түсінбеңіздер, бағана мықты деген мағынада ғой. Ол перғауын енді айналасында көрші елдердің бәрін жаулап алған, ол перғауынның аты екінші Рамзес. Екінші Рамзес. Қараңыздар. Міне мынау екінші Рамзес деген перғауын. Оның сұрағы былай келеді. Көп келеді, қараңыздар, 27. Ежелгі Египетте көп деген жаулап алу жорықтарын табысты жүргізген, табысты деген удачная, сәтті жүргізген перғауын деп келеді. Ответі екінші Рамзес. Білесіздер ма, құрметті оқушылар, осы екінші Рамзес деген перғауын мынау кіші Азияда, кіші Азия деген мынау сарымен боялған жер ғой, қазіргі Турция. Сол кіші Азияда баяғыда Хет деген мемлекет болған, Хет. Сол Хет деген мемлекетпен қазір не қылады? Рамзес 20 жыл соғысады. Нәтижесінде бірақ қайсы жеңеді? Ешқайсысы жеңбейді. Ит шығыс болады. Ничия. Екі жақ тең түседі. Екі жақ мына Сирияға таласады. Бірақ бір-бірін жеңе алмайды. Ақырында Египет пен Хет мемлекеті қазір не қылады? Адамзат тарихындағы, қараңыз, бұл адамзат тарихындағы бірінші бейбіт бітім шартын жасайды бұлар. Сонда құрметті оқушылар, бітім шарт деген не ол? Яғни екі жақ соғысты тоқтатады. Екі жақтың патшасы кездесіп, не қылады? Қол қояды, мөр басады. Соғысты тоқтатып, екі ел татуласады. Осыны бітім шарт дейді. Қараңыз, бізге 28-ді былай береді. БЗБ 1280 жылы адамзат тарихындағы бірінші бейбіт бітім шартын жасаған елдер деп береді. Әрине сонда адамзат тарихындағы бірінші бейбіт бітім шартын жасаған елдер 1280 жылы қай елдер ол? Египет пен Хет мемлекеті. Енді құрметті оқушылар, сіздер білесіздер ДЖТ-да 100 дата деген бар, Қазақстан тарихында да бар. Сол ДЖТ-ның 100 датасын қарайтын болсаңыздар, 4-ші қатарда ма тұр? Мынау 29-ші сұрақ осы 100 датада бар. Ол 100 дата деген ОБТ-да міндетті түрде келетін сұрақ ол 100%. Сол былай келген 100 датада тұр, қараңыздар, сенбесеңіздер. 29 былай келеді. Египет пен Хет мемлекеттері арасындағы әлемдегі тұңғыш бітім шарт деп келеді. Сонда сол бітім шарт қай жылы жасалды деп тұр ғой. Біз қай жылды белгілейміз? БЗБ 1280-ді белгілейміз. Ал енді құрметті оқушылар, бір 7-8 сұрақ қалды. Келесі сұрақ қараңыздар. Енді біраз уақыт өтті. Енді Египетті қазір кім жаулап алады? Мына көршісі Ливия деген ел. Мына Ливия деген елді білеміз ғой, Египеттің қасындайы. Сол Ливиядан шыққан бір мықты қолбасшы бар, оның аты Шешонок. Қараңыздаршы міне, Шешонок. Осы Шешонок деген ливиялық қолбасшы БЗБ 941 жылы
мына Египетті жаулап алды. Таққа отырды сөйтіп. Енді ол Египетте қазір бір династияның негізін қалайды. Ол қандай династия? Бубаститтер династиясы. Осы Кебат роботыда. Ал құрметті оқушылар, сұрақ 30-ды қарайық. Біздің заманымыздан бұрынғы 941 жылы Египетті жаулап алып, Бубаститтер династиясының іргесін қалаған ливиялық деп келеді. Әрине ол кім екен? Шешонг. Осыны жаттайық. Ал құрметті оқушылар, 31-ді қараңыздаршы, 31-ді Ажар сізден былай сұрайды. Біздің заманымыздан бұрынғы 8-ші ғасырда ежелгі Египетте билік құрған тайпа деп келеді. Сонда бұзыбы 8-ші ғасырда уже Египетті қандай тайпа биледі? Нубиялықтар дейсіздер. Құрметті оқушылар, білесіздер ме? Нубиялықтар дейді. Нубия деген ел ол қай ел екен білесіздер ме? Нубия деген ол қай жер екен? Қазіргі Судан. Міне Египеттің астында е, Судан. Сол Судан деген ел баяғыда Нубия деп аталған. Солар Египетті қай ғасырда биледі? 8-ші ғасырда. Не байқадыңыздар? Египет неге айналды? Проходной дворға. Көршілес елдердің бәрі не қып атыр Египетті? Кезек-кезек жаулап алып атыр. Құрметті оқушылар, отар қып атыр е. Құрметті оқушылар, енді Египетті қазір кім отарлайды? Кім жаулап алады? Ассирия деген ел. Қос өзенде Ассирия, баяғы Вавилон қасында е. Міне Ассирияны қараңыздар, жасылмен боялған жер. Осы Ассирияның бір патшасы бар, мықты патша Асархаддон деген. Сол қазір бұзыбы 674 пен 671 жылдар не қылады? Египетке шабуыл жасайды, Египетті бағындырады. Ол қазір Египетті не істеп тастайды? 20 номархқа бөліп тастайды. Яғни 20 облысқа бөледі. Номарх деген облыс қой. Енді сұрақты қараңыз. Бізге сұрақ 32 былай келеді. Бұзыбы 674 671 жылдары Египетті бағындырып, оны 20 номархқа бөлген Ассирия патшасы деп келеді. Әрине қай патшасы Ассирияның ол? Асархаддон. Бірақ Асархаддон Египетті ұзақ билемейді. Өйткені қазір осы Асархаддонды кім қуып шығады? Египеттен шыққан бір перғауым бар, оның аты бірінші Псамметих. Міне Псамметих против Асархаддон. Кім жеңеді? Псамметих. Ол Асархаддонды ассириялықтар неғылады? Египеттен қуып шығады. Сөйтіп Египет қайтып тәуелсіздігін алады. Көрдіңіздер ме? Сұрақ міне 33-ті қараңыздар. Ассирия патшасы Асархаддонды елден қуып шығып, Саф династиясының қараңыз. Династияның аты қандай? Үшағарып Саф. Саф династиясының іргесін қалаған Египет перғауыны деп келеді. Оның аты кім екен? Бірінші Псамметих. Міне бірінші Псамметих. Келесі. Құрметті оқушылар, 34-ті қараңыздаршы, былай сұрапты. Египет перғауыны бірінші Псамметихтің басты саясаты деп кепті. Осы жазда кеше ОБТ-да келді. Менің үш оқушыма. Сонда Египет перғауыны бірінші Псамметихтің басты саясаты, яғни ол қандай саясат жүргізген екен, жауабы міне қараңыздар. Египетті грек әлеміне бағыттау. Грек деп отқан Грекия ғой, алда өтеміз е, міне Грекияны қараңыздар картада, Европада, Балқан түбегінде. Сонда Египетті грек әлеміне бағыттау дегенді қалай түсіндік? Яғни Псамметих сонда мына гректерге қатты еліктеді. Гректердің менталитетін, гректердің дәстүрін, гректердің мынау тілін, соның бәрін қабылдады, солардың дінін қабылдады. Түсінікті ма? Былайша айтқанда, гректерге қатты подражать етті Псамметих деген перғауын. Саф династия деген мемлекет атауы. Жоқ, мемлекет емес, династияның атауы. Псамметих құрған. Сонда Псамметихтің басты саясаты не десе, құрметті оқушылар, қалай жауап береміз сонда? Египетті қай әлемге бағыттау? Грек әлеміне бағыттау. Яғни гректерге еліктеуі, солардың дәстүрін, менталитетін қабылдау. Енді сол Псамметихті өлтіреміз қараңыздар. Псамметих өлгеннен кейін оның орнына кім келеді? Мұрагері, баласы бірінші Нехо келеді. Бұл бірінші Нехо не істеген? Бұл жер орта теңізінде Египеттің позициясын нығайтқан. Позициясы деген ықпалы, және Ніл мен Қызыл теңіздің арасында бұл канал салған. Канал деген білесіздер ғой, мынау су өтетін. Қазір ана Египетте Суэц канал бар ғой, сол сияқты. Бірінші Нехо. Міне сұрақты қараңыздар, 35. Сәл қиындау сұрақ. Кошмар сұрақ. Капет сұрақ, міне офигет ететін сұрақ. Былай келеді. Жер орта теңізінде Египеттің позициясын нығайтқан және
Ніл мен Қызыл теңіз арасындағы канал құрылысын бастаған Псаметихтің мұрагері деп келеді. Ол кім дейміз? Бірінші Нехо деп жауап береміз. Түсінікті ғой, а? Ал енді құрметті оқушылар, үш ақ сұрақ қалды, қараңыздар, бітті уже. Енді үш сұрақты қараңыздар, өте маңызды сұрақтар бұлар, былай келеді, 36-шы сұрақ. Біздің заманымыздан бұрынғы 526-шы жылы Египетті жаулап алған Парсы патшасы деп келеді. Айтпақшы құрметті оқушылар, Парсы деген ел қай ел ол қазіргі? Қазірде бар ғой парсылар. Ол қазіргі ирандықтар. Қазіргі Иран сонда бұрын Парсы деп аталған. Міне қараңыздаршы, мынау Камбиз деген патшасы жаулап алады Египетті. Қай жылы? БЗБ 526-да. Міне Камбиз. Бұл айтпақшы Камбиз деген кімнің баласы еді? Кирдің баласы. Кирді білеміз ғой, өтеміз жақында, иә, Кир. Анау массагеттермен, сақтармен, тамириспен соғысып солардың қолынан өлетін еді ғой. Міне мынау парсылар. Осы парсылардың патшасы мынау Камбиз БЗБ 526-да Египетті не қылды? Жаулап алды. Сөйтіп Египет енді парсылардың құрамына қосылды. Келесі. Біраз жылдар өтті, қараңыздар, 37 былай келеді. БЗБ 332-ші жылы, 332-ші жылы Александр Македонский соғыссыз бағындырған ел деп келеді. Александр Македонскийді білмейтін адам жоқ шығар, е? Міне ол Македония деген елден шыққан, е? Грекияның жоғары жағында, міне Македония. Міне сол Македониядан шыққан Александр Македонский деген патша бар, міне сол 332-ші жылы Египетті қалай жаулап алды? Соғыспай-ақ. Египеттіктер былайша айтқанда Александрға өз еркімен берілді. Түсінікті ма? Міне қараңыздар, 332-де Египет Александр Македонский державасының құрамына өтті. Алдында парсылардың құрамында еді. Міне құрметті оқушылар, 38-ді қараңыздар, соңғы сұрақ былай келеді. Жадыра сізге. БЗБ 332-ші жылы Александр Македонский державасының құрамына өткен ел деп келеді. Міне Александр Македонский державасы мынау соның құрамына 332-де өткен ел, кірген ел қай ел екен? Египет екен. Ал құрметті оқушылар, осымен бүгінгі біздің ДЖТ-дан бүгінгі алғашқы сабағымыз, беташар сабағымыз аяқталды. Бүгінгі сабақ сіздерге ұнады деген ойдамын. Қазір енді тест алмай тұрып, сұрақ қоймай тұрып, енді құрметті оқушылар, қазір қиын болмаса, мынау ішқайсыңыз шығып кетпеңіздер, чатқа кері байланысқа шығып жазып кетіңіздерші, жалпы бүгінгі ДЖТ сабақ қалай өтті? Мына тақырып туралы өздеріңіздің бір ойларыңызды, отзывтарыңызды айтып кетіңіздерші, комментарий жазып. Жалпы сабақ қандай деңгейде өтті? Егер ұнамаса, ұнамады деп айтыңыздар. Мен оған ренжімеймін. Қайтаға одан сабақ аламын. Қатемнен. Ал ұнаса, ұнат деп жазыңыздар. Так, не дейді? Әдемі дейді, күшті ағай ұнады дейді, сабақ өте күшті өтті, керемет ағай, бәрі ұнады, ой пырмай, жақсы өтті, маған ұнады дейді, күшті дейді, супер дейді, керемет, ой пырмай, мен шелек боп қалатын болдым ғой. Мына үйімде мына есікке сыймай қалмасам болған қазір. Қатты мақтап жүрдіңіздер, әзіл ғарине. Так, сабақ күшті өтті дейді, керемет өтті, Египетті онша түсінбей жүредім дейді, құрбан деген. Ой, қуаныштымын сізге, түсінікті болған үшін. Сабақ керемет қызықты өтті дейді Ажар, мықты ағай дейді Дария. Ой пырмай Дария. Мына отырған кресломнан арғырып алып кетпесем болған мына мақтау сөздерден. Әзіл ғарине, құрметті оқушылар, әзіл. Арасында осылай әзіл деп тұрғанда дұрыс шығар деп ойлаймын. Бас алмай оқи бергеннен. Түсіндіруіңіз мықты екен дейді. Әрине мықты мен түсіндіруім. Оразбек Әпсаттарға, History Әлібекке қарағанда, мынау 140 онлайндағы анау Саян, Бексылан дегендер бар ғой. Оларға қарағанда біздің сабақ өту методикамыз, біліміміз, құрметті оқушылар, жер мен көктей. Мен мақтанып айта аламын. Керек болса мен бұны YouTube-қа саламын әлі. Сол жақтан кесіп алып, ол видеоны ол кісілерге тыңдатсаңыздар да қарсы емеспін. Мен ол кісілерді уже батылға жекпе-жек білім сайысына тарихтан шақырып уже 3 жыл болды ма, шаршадым шынымды айтсам ше. Олар шықпайды батылға жекпе-жек білім сайысына, өйткені шықса менен жеңіліп қалатындарына 100% көздер жетіп отыр. Даже олардың бар ғой 4-еуінен қайсысы екенін айтпай қойын, біреуі даже маған шығып личкама былай деп жазды. Ағай, Талғат ағай, мен сізді қатты сыйлаймын, мен сізбен жекпе-жекке батылға шықпаймын деді. Шығатын болсам, бүкіл оқушыларым сізге өтіп кетеді деп отыр. Ұялмай қызармай. Енді әрине оны мен жарияламаймын, енді ол жарияласам адамгершілікке жатпайды, бірақ сондай-сондай бір қисынсыз бір сылтаулар айтуда да. Сондай сылтаулар айтып жатыр. Қарасаң күлесің. Бірақ анау Инстаграмдарын көрсең, рекламаларын көрсең, енді ойбай, менен мықты тарихшы жоқ дейді ғой. Мақтанғанда енді ана аузымен ора құрады ғой. Так,
Египет қара жер дегенді өтеміз ба дейді. Жоқ, өтпейміз. Египетті баяғы заманда қара жер деп атаған рас, бірақ ол ескі базада, ескі программада. Қазір ОБТ-да тек қана жаңартылған бағдарлама келеді. Ол қара жер деп қай курс өтіп атыр, сол курстан аулақ қашыңыз. Қара жер дегенді айтуға болмайды, өйткені ол ОБТ-да бәрібір кемейді ол. Былайша айтқанда, мусор сұрақ. Қатты айтсам кешіріңіздер, қажет емес сұрақ. Басқалар тесте сөйлеп түсінбейтін едім дейді, күшті түсіндім дейді Алуа. Ой, Алуа, рахмет. Неге олармен теңесіп жүресіз ағай дейді. Теңеспеймін олармен, өзім олардан артық санаймын. Просто құрметті оқушылар, былай ғой, бұл сіздер енді бүйтіп ойлауларыңыз мүмкін. Ой, Талғат ағай бағанағыдай бір хайп жинау үшін, пиар жасау үшін солай істеп жатқан шығар деп, ана әншілер, актерлер ұқсап, ондай емес. Просто бұл жерде мына онлайн курста, құрметті оқушылар, онлайн курста ең мықты тарихшы кім екенін бар ғой, анықтағым келді мен бұл жерде. Түсініп отырсыздар ма? Құрметті оқушылар, осылай. Бұл жерде бір ешқандай реклама, бір біреудің атынан бір хайп жинау, олар сөйтіп түсініп жүр екен. Ойбай, бізге 140 онлайнға тиісіп бағана атын шықпаса 140 онлайнға тиіс бірдеңе, бірдеңе деген сияқтандай. Сасқан үйрек артымен сүңгиді дейді ғой міне. Қазақта деген мақал бар, иә? Сасқан үйрек артымен сүңгиді дейді. Мен не деймін, ол не дейді? Мен не деймін, домбырам не дейді? Мен мысалы оларды батылға шақырдым, кәдімгі әділ түрде, сыпайы түрде, мәдениетті түрде. Ал олар мысалы кейін бізге парақшамызға әр түрлі блафт сөздер, лас сөздер, болмайтын нәрселер жазып жатыр. Батылға қатысы жоқ. Олардың қолдарынан сол ғана келетінін көріп мен былайша айтқанда ішім ашыды. Түсініңіздер ма? Сол жазып отқан бағанағы лас сөздерді жазып отқандар, бізге ақпараттық шабуыл жасап отқан сол 140 онлайнның бағана тексеріп былай Инстаграм парақшаларына кіріп көрсек, сол 140 онлайнның кураторлары, солардың оқушылары, мұғалімдері, бағана Оразбек Әпсәттардың жандай шаптары, ана история Әлібектің бір анау қол шоқпары бар, солар өңшең. Өздері шыға алмай отыр бірақ батылға. Өздері шықса, ана жерде комментарий жазса неғыламыз, біз уже оны шап беріп ұстап аламыз. О, бәлем, міне комментарий жаздың, енді давай шық деп. Ол сол үшін шыға алмай отыр, олар тығылып отыр. Мына жақтан басқаларға жаздырып отыр да. Мен соған ішім ашыды. Негізі, құрметті оқушылар, бұл нәрсе бір 3 жыл бұрын негізі солардың тарапынан басталған бұл. Менің курсыма, маған жеке басыма тиісу. Негізі солар бірінші бастаған 3 жыл бұрын. Енді сіздер ол кезде 8-9 оқисыздар ғой. Содан кейін барып мен оларды ал мықты болсаң кел ал деп 3 жылдан бері батылға шақырып келатырмын жекпе-жек білім сайысына. Бірақ шықпай келатыр. Осылай. Олардың қолынан я тек қана хейт келеді. Дұрыс айтасыз. Талғат ағай, мықтысыз базар жоқ дейді. Рахмет. Әділет. Так, 3 айда не дейді? 3 күнде бір параграфтан өтсе. 3 күнде неге бір параграф? 5 айда бітіреміз, уайымдамаңыздар, құрметті оқушылар. 5 айда бітіреміз. Қазір мен осы онлайн курсты бастағаныма 5 жыл болды ғой. Білем ғой мен. Барлығы бізде ретімен жүреді. Есебі бар бәрінің. Мен офлайнда жүргеніме, құрметті оқушылар, 20 жыл болды. Ал онлайнда жүргеніме 5 жыл болды. Сондықтан уайымдамаңыздар. 5 айда ДЖТ Қазақстан тарихы бітеді. Кітаппен жұмыс деген жоқ бізде. Так, Тамирис, пішент деген не дейді? Пішент деген ана бағана Египет деген ау тәж бар ғой, патшаның тәжі. Соны айтады да, тағы бір атау. Оны бірақ сұрамайды. Соны ана Дархан Болғанбай деген бар ғой, қай жақтың тарихшысы, ана Зерделі мектебі. Дархан Болғанбай деген соны YouTube-та соғып отыр өткенде. Пішент дегенді. Айналайына ол пішент деген бар ғой, 5-ші сыныптың кітабында ғой ол. Ол ескі база ғой ол. Ол ОБТ-да келмейді ғой ол. Соны айтып отыр пішент дегенді. Қазір ОБТ-ның сұрақтары, базалары қай сыныптан басталады? Ана тест центр кезетке кірсеңіздер, оқулықтар тізімі тұр ғой, 6-шы сыныптан басталады. Біз 6-тан бастадық міне. Ал ол ана 5-ші сыныптағыны соғып отыр оқушыларға. Пішент дегенді айтып, мен содан кейін уже болды дедім ғой. Оның қандай деңгейде екенін уже біліп қойдым. Қосымша тесттер болады. Офлайн Шымкентте өтіледі, иә. Офлайн курсымыз да бар. Негізі офлайнға қарағанда, құрметті оқушылар, осы онлайн курс сіздерге тиімді ғой. Жол күре құртпайсыздар, әбетке ақша құртпайсыздар, уақыт ұтастар бір жағынан. Әдемі нәрсе ғой бұл онлайн курс деген. Мен өзім мысалы оқушы болсам, осы онлайн курсқа қатысатын едім. Талғат ағай сияқты мұғалім беріп жатса, енді қалай қатыспайсың деп қояйын да мақтанып. Әрине әзіл ғой. Дұрыс жағынан түсінесіздер деген ойдамын. Так, аяқталғаннан кейін естиміз ағай дейді. Аяқталғаннан кейін, құрметті оқушылар, ары қарап жаңа слифтер шығады, жаңа сұрақтар шығады. Солармен жұмыс жасаймыз. Тест талдаймыз. Түсініңіздер ғой. Ағай, кітаппен жұмыс жасаса ОМТ-да қалай, тура кітапта тұр қалай, солай. Енді кітаптағыны айтып отырық қой. Мына менің лекциям бәрі кітаптағы нәрсе ғой. Құрбан, не қыласың кітапты оқып? Сол кітаптан алған ғой мен мынаның бәрін. Мен сол кітаптан кәдімгі сұрақ жауап қылып әдемі қылып құрастырған ғой мен, қарасаңызшы. Сол кітаптағы нәрсе ғой мынаның бәрі.
Құрметті оқушылар, осылай. Бұл негізі 10-шы сыныптың кітабында қазір жаңартылған бағдарлама бойынша бұл тақырып 10-шы сыныпта, бірақ біз бұны 6-шы сынып деп өтіп отырмыз. Түсінікті ғой? Өйткені басынан бастап отырмыз Египеттен. Да, ежелгі дүние тарихы бар, 5-шы сынып бар, кітабы бар. Оқулық кезет деген сайтқа кірсеңіз, сол жерде көресіз. Ал құрметті оқушылар, олай болса, былай істейік. Қазір құрметті шәкірттер, енді осы өтілген тақырыпқа байланысты мен сіздерге бір тест құрастырдым. Әр сабақтың аяқ жағында осылай тақырыптық тест алып отырамын. Тақырыпты қорытып бекітіп, сол тестті жасап тастайық. Ал қолдарыңызға парақ ручка алыңыздар, 1А, 2В, 3С деп әріппен белгілеп кете беріңіздер. Міне ашып қойдым. Ал құрметті оқушылар, іске сәт. Бастайық. Мына бірінші бетті болсаңыздар, бірінші бетті бітсеңіздер, сразу плюс белгішесін қойыңыздар чатқа, мен келесі бетке ауыстырамын. Ол плюс белгішесін қою мен болдым дегенді білдіреді. Келесі бетке ауыстыра беріңіз деген. Иә, дұрыс айтасың Құрбан. 5-ші сынып бекітілмеген. Ол былайша айтқанда неде жоқ, оқудың қажеті жоқ, ол ОБТ-да келмейді ол. Бірақ сол пішент деген нәрсе, Дархан болған бай айтып отқан, сол пішент деген нәрсе сол келмейтін, қажетсіз. Оқудың қажеті жоқ. 5-ші сыныпта тұр сол. Ашып қараңыздар сенбесеңіздер. Ал құрметті оқушылар, болдық па? Жылдамдатайық құрметті оқушылар. Алуа плюс қойдушы. Алуа болды. Келесі болғандар бар ма? Ажар да болды. Тамаша. Назерке, 6-шы сынып орта ғасыр дәуірімен бастала ма дейді. Қазір солай жаңартылған бойынша. Біз бірақ енді өзіміздің методикамызбен қазір 6-шы сынапты Египеттен бастап атырмын мен. Түсінікті ғой, ол сынып дегеннен бір шең өзгеріп кетпейді, одан уайымды ма? Бәрібір өтілетін нәрсе ол. Сынып дегенге 10-шы сынып, 6-шы сынып дегенге қатты мән берме. Бәрібір барлығы өтілетін тақырып. Ағай күтіңізші дейді Тамирис. Күте алмаймын Тамирис. Уақыт шектеулі. Тағы да кім болды? Плюс белгішесін қояйық. Жылдамдатайық. Құрметті оқушылар, болыңыздар. Екінші бетке ауыстыра берейін ба? Та болған сияқты. Ешкім плюс белгішесін қоймай отыр бірақ. Жылдам. Плюс белгішесі. Назерке. Тамаша. Ал олай болса, мен келесі бетке ауыстырып жатырмын. Құрметті оқушылар, Тамирис болдыңыз ба? Тамирис, кері байланысқа шығыңызшы. Тамирис, тез бір хабарын айт. Сенің әруағыңды күтіп отырмыз, Тамирис. Әзіл ғарине. Тамиристен хабар жоқ. Болды, құрметті оқушылар, Тамирис те болыпты ғой. Плюс қойды ғой. Міне, екінші бетке қойдым. Ал жылдамдатыңыздар, болсаңыздар тағы да плюс белгішесін қойып шығыңыздар. Сөйтіп мен осы 15 сұрақтың дұрыс жауаптарын ашам, ключтерін. Соған қарап тексеріп аласыздар да, нәтижелеріңізді мына чатқа жазып кетесіздер дроппен. Егер 15 балдан 15 бал жинасаңыз, 15 дроп 15, 14 бал жинасаңыз, 15 дроп 14, 13 бал жинасаңыз, 15 дроп 13 деп жазып кетесіздер. Ал екінші бетті болғандар бар ма, құрметті оқушылар? Екінші бетті болғандар бар ма? Бір хабарын айтыңыздар. Так, ажар болдым дейді. Қалғандар ше, тағы бір екі адам плюс белгішесін қойса, болды тексереміз. Ал құрметті оқушылар, бәріміз болдық қой. Енді осы 15 сұрақтың ключ ответтерін аша берейін ба? Кеттік. Тексер. Ал міне дұрыс жауаптар, дайын жауаптары. Енді осы жауаптармен өздеріңіздің жауаптарыңызды салыстырыңыздар, сөйтіп қанша бал жинағандарыңызды дроппен жазып кетіңіздер чатқа. Ал кім бастайды екен? Кім қанша бал жинады екен? Жылдам жазайық. Кім қанша бал жинады? Жазайық тез-тез. Дроппен жазайық, дроппен. О, Ажар молодец. 15, дроп 15. Ажар керемет. Алуа 14. Алуа, бір қате кетіпсің, бір қатеңді кейін көріп ал, қатемен жұмыс жасамақ ма? Сонда қатемен жұмыс жасасаң, уже келесі тестте сол, именно сол сұрақ келсе қателеспейсің. Назерке, екі қатеңді көріп ал сенде. Нұрханым, Құрбан, молодец, Құрбан. 15-ке 15. Так, одан кейін Бинур Ахметбекова дейді, 9 бал жинапты. Бинур, неге аз жинадыңыз? Кейін қатыстыңыз ба сіз? Сіздікі өте төмен. Бинур, сізге көп жұмыс жасау керек. 6 сұрақтан қате кеткесі, сол қатемен жұмыс жасаңыз.
Так, айым 15-ге 15 жинапты, молодец айым. Әділет 11 жинапты, 4 қатеңді көріп ал. Жадыра 1 қатеңді көріп ал. Томирис 15-ге 15, молодец, супер. Так, Нұртас 5 қате кетіпті, Нұртас қатеңізді көріп алыңыз. Қатемен жұмыс жасаңыздар. Айдана сізде, айфон сізде. Айфон деп қойыпты, аттарыңызды жазып қойыңыздаршы. Құрметті оқушылар, ендігі сабақтан бастап мына зумда кірген кезде аты жөндеріңізді жазатын жер бар. Сол жерге фамилияңызды и атыңызды жазып қойыңыздаршы. Өтініш мақұл ма? Мына жерде біреу айфон деп қояды, біреу пользователь зум деп қояды. Лажы болса фамилияларыңызды и аттарыңызды жазыңыздар. Отчестволарыңыз керек емес. Мысалы Мүйізбаева Өгізгүл, болмаса Арифлейм қызы Әтіргүл, не болмаса Мырқымбай Тырқымбайұлы деген сияқты қып фамилия аттарыңызды жазып қойыңыздар. Міне мысалына Қайсаханова Ажар әдем жазып қойған, Айдана Ғалымжанқызы деп солай жазып қояйық. Мақұл ма? Ауысады негізі. Ал құрметті шәкірттер, осымен бүгінгі біздің ДЖТ сабағымыз өз мәресіне жетті. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Енді құрметті оқушылар, Құдай қаласа бұйыртса, біз ертең уже кәдімгі сабақтарымызды ары қарап жалғастырамыз. Енді бізге құрметті оқушылар, курсқа қатысам деген оқушылар болса, бізге жекемізге шығыңыздар. Қанат ағай бар бағана бізде. Сол кісіге шығасыздар, жазасыздар. Қалай қатысады, қалай болады, расписание бәрін береді, оплата қанша екенін түсіндіреді. Бізде бірақ орын саны өте шектеулі, құрметті оқушылар. Орын саны өте аз. Біз енді бір 20 оқушы жинасақ жетеді, өйткені бізде Zoom-да мына Zoom платформасын сатып алғанбыз. 100 адамға арналған бұл. 100 адамнан артық бірде бір адамды уже қабылдамайды Zoom. 101-ші адамды мысалы шығарып жібереді. Сондықтан 100-ші орынға толып қалуға ұмтылыңыздар. Сабақтар сақталады, иә. Telegram чатқа қойып отырамыз. Ол Telegram чатта бірақ бізде оплата төлеп қатысатындар ғана отырады. Келесі поток ашылмайды алуа. Ал құрметті оқушылар, онда ертең жолыққанша, бізде ертең уже білесіздер, иә, Қазақстан тарихы болады ау, деймін. Ертең жолыққанша сау саламат болайық, құрметті оқушылар. Бүгін уақыт бөліп қатысқандарыңызға үлкен рахмет.